Жамбыл облысы Шу қаласының тұрғындары жаңа жылды күл қоқыс арасында қарсы алуға мәжбүр. Айтуларынша шаһардан шыққан бар қалдық үйіргесінде үйіліп барады. Вид с другой стороны. Вот, видите, там расположены дома. А вот здесь вот, собственно, весь этот кошмар на улице Ворошилова. Бір емес, бірнеше жыл қайталанып отырған жағдай бұл жұрт наразылығын тудырған. Бұқара бұл берекетсіздікті қалай шешерін білмейді ал. Әкімшілік бұл көріністі көре тұра, көз жұма қарайды башынады. Шарасыз күйгештік деген олар осы берекетсіздікті өздері бейне камераға түсіріп ақпарат құралдар арқылы жергілікті биліктің ұятын оятпақшы. Ал ақжағалылар бұл жағдайға тұрғындардың өздерін кінәлайды. Енді заңсыз қоқыс полигонының басына күзет қойды. Бірақ оның қашан жүзеге асары беймәлім.